Музейде экспонат ретінде қойылатын мәдени ескерткіштердің бәрі әрине сол күйінде жетпейді бізге. Өйткені көп археологиялық қазбаларда табылады. Бірнеше уақытта біреудің қолында сақталған күйінде жетеді. Әрине олардың сақталу деңгейі әртүрлі болады. Ол музейдің экспозицияға бірден қоюға жарамайды. Сондықтан музейде міндетті түрде реставрация және консервация деген бөлімі болады. Онда әлгі заттарды сақтайды. Оның жасалған материалына қарай әртүрлі жаңағы бөлмелерде әртүрлі материалдар жеке-жеке сақталынады. Белгілі бір температура, белгілі бір режим қолданылады. Және де оның сақталу деңгейіне қарай кері бұзылған қалпында жетуі мүмкін. Бірнеше бөлікке бөлінген қалпында жетуі мүмкін. Әртүрлі жаңағы коррозияға ұшыраған қалпында жетуі мүмкін. Солардың бәрін экспозициялық деңгейге жеткізу үшін оның бәрін өңдейтіндер осы реставрация бөлімінің қызметкерлері. Олар онда арнаулы мамандар, зергерлер, тігіншілер, ағаш өңдеуші ұсталар болады. Яғни сол осы жасалған қол өнер затының саласын білетін мамандар жиналады бұл бөлімде. Солардың еңбегімен ғана, олардың жаңағы бұрынғы ең алғаш қалпы қандай болып, сондай деңгейге жеткізу үшін олар үлкен жұмыс істейді. Ол үшін оларға ғылыми білім де керек, олар химияны да білу керек, материалдардың жаңағы қасиеттерін, ерекшеліктерін де білу керек, қол өнердің әдістерін білу керек толық. Дәстүрлі өнердің, қазақтың халқының дәстүрлі өнерінің техникаларын білу керек. Яғни әртүрлі әмбебап маман болу керек. Солардың өңдеуімен қалпына келтіріледі, содан кейін ғана барып олар экспозицияға шығады. Сондықтан бұл реставрация бөлімінің қызметкерлерінің еңбегінің маңызы өте зор. Бүгінгі көрсетіліп отырған көрме солардың еңбегін көрсету мына бүгінгі музей күні мерекесін қолдана отырып осы музей қызметкерлерінің, осы саладағы қызметкерлердің еңбегін көрсету. Маңыздылығы өте зор деп бағана сөзімді айттым, себебі көрермендерге көп жағдайда белгісіз болады, қалай жеткен бұл дүние, ойлайды осылайға әп-әдем күйінде жеткен деп. Ал шын мәнісінде оны көрерменге жету үшін және де болашаққа жақсы сақталу үшін, әсіресе ең маңыздысы әрине сол болашаққа сақтап қалу үшін сол бұрынғы қалпында, солардың еңбегінің маңыздылығы өте зор. Сондықтан бүгін осындай де әртүрлі заттарды көруге болады. Көне заман, орта ғасырлық замандағы дүниелердің қалпына келтірілгенін, қазақтың дәстүрлі қолөнерінің заттарының қалпына келтірілгенін, олардың бәрінде қазір көп ғасырлық уақыт өтті ғой олардың бәріне пайда болғанына. Сосын жаңада айттым, жоғалып кеткен, осы уақытта сақталмай қалған заттарын қалпына келтіру ғылыми негізде әрине ойдан шығарып емес. Сондай жұмыстар істеліп жатыр осы ұлттық музейдің жаңағы реставрация бөлімінің саласында. Солардың еңбегі көрсетілуге қойылған. Бұл көрерменді таныстыру. Олға мына беткі еңбектің беткі көрінісін ғана емес, музей қызметкерлерінің ішкі жағынан анау ең терең жағынан көрсету көрермендерге сол музейде қандай жұмыстар істелетінін, тек қана сақталған мәдени ескерткіш қана көріп қоймай, олар осы көрерменге және де болашаққа жету үшін осы музейде қандай еңбектер істелінеді, соны таныстыру мақсаты көрменің. Бұлар енді археолог қазбаларда кезінде табылған заттарды археологтар тапсырады, өйткені бұл жерден табылған археологиялық ескерткіштер ол мемлекеттің игілігі, музейге тапсырылады. Мен ұлттық музей ашылуға көп дүниелер осы ұлттық музейге тапсырылып жатыр. Осы музей, ұлттық музей ашылуымен көптеген жаңағы адамдар өзінің көне ата бабаларын сақталып келе жатқан киелі заттарды әкеліп тапсырып жатыр. Өзінің мәдени ескерткішті әкеліп тапсырып жатыр. Яғни түсу көздері әртүрлі. Археологиялық қазба, жаңағы жеке коллекциялардан бұрын жинаған адамдар болады, коллекция жинап осындай дүниелерді кезінде солар да тапсырады. Сосын жаңағы бір мұра болып қалған әртүрлі әулеттерде қалған дүниелер, кездейсоқ табылған дүниелер болады, бір кездейсоқ сондай ескерткіші табылса оны да осы музейлерге алып келеді адамдар. Осылай әртүрлі жолдармен түседі.